Қазақстан чемпионатында сіз Петропавлды алдыңыз ғой, иә? 3-ші орын алдым Спартакиада да, иә. Спартакиада. А Лукаспен болған жекпе-жек сол ғой? Иә, бірінші жекпе-жек сол мен Лукаспен болды. Ол кісіна бұндай скандальный, ол скандал бола берді ол кісінің айналасында өзі сондай ма? Сіз адам табиғатынан сондай ғой енді. Табиғатынан сондай. Сіз қалай өзгерте алмайсың оны? Бірінші назым мен қырылып алды. 1-2 жыл. Сосын сізге шабуыл жасады. Сол ғой, тып-тыныш өзім мен өзім. Ол жекпе-жектің несін қайтып қарап шықты ма сонда? Нәтижесін. Қайтып қарауға тура келді ғой. Иә, қайтып қарауға тура келді ғой. Бірақ в одни ворота проиграла, ештеңе істей алған жоқ. Иә. Мен бокс федерациясындағы кісілермен сөйлескем сол жекпе-жекке байланысты. Қатты резонанс туып кетіп, жаңағы Кеңес Рақышевқа дейін барған ғой енді, шыққан ғой ана жақтан енді. Біз ұтып тұрған жекпе-жекті беріп жіберді деп сөйтіп, ол кісі жаңағы көріпті де полный жекпе-жекті. Сөйтіп күлді дейді да. Просто жай қоясың бір сөйтіп болды ғой деген сияқты. Иә. Жаған жақтан звондады ғой. Сізге өзіңізге? Ули аға, менеджермен сөйлесіңдер дедім ғой, мен ертең бой. Сонда қыздарға да қысым жасайды ғой, сонда звондады ғой жаңағыдай негізі. Қысым болғанда, қысым емес, маған в основном, типа, сіз интервью бересіз ба, сіз комментарий беріңізші, сіз айтыңызшы бой қалай болды, типа, ар жақта Лукс сөйлеп жатыр, сіз не үндемей жатсыз деген дейді. Мен айтам, мен не деймін, мен ұттым болды. Маған ол проблема емес уже. Сол Спартакиададан кейін сіз қайтып кәсіпқойға ауысып кеттіңіз, иә? Иә. Кәсіпқойда да, любительскийда да екі жақта жүрдім ғой. Қазір тек қана кәсіпқой. Неге енді олимпиадаға бір ұмтылып көрмедіңіз? Ұмтылыс әрқашанда бар ғой, өйткені менің бесімде әлі жоқ лицензия. Лицензия жоқ. Иә, значит шанс всегда бар. Сондықтан да ойлаймын, әлі де кеш емес. Отборочный турнирлар Италияда, сосын Таиландта болады ғой. Шақырса барасыз. Иә, ұлттық құрамадан например, келіңіз, тексереміз. Сізді қазір Италияға баратын құрам жасақтап қойды ғой, сіз ол жасақталған жоқсыз ғой. Ма жасақталған жоқ па? Сізбен байланыста ма жалпы бапкерлер? Иә. Менің ағайыммен. Ағайыңыз? Иә. Негізі сіз барсаңыз бір үміт болатын сияқты сол салмақта жүлдеге. Мен де солай ойлаймын. Өйткені қанша дегенмен кәсіпқой бокста жұдырық тасқасыз, соққыларыңыз жойғын деген сияқты ғой. Қазір мына қыздар боксын көріп жүрсіз ғой өзіңіз, әуесқой ішінде. Мысалы 5 жыл бұрынғымен салыстырғанда басқаша да. Қазір деңгей өсіп кеткен. Қыздар өсіп кеткен. Бұрын қызықсыз болатын ғой. Мужиктар ұқсап төбелеседі ғой қазір. Иә, мужиктар сияқты төбелеседі, оның үстіне ішінде мужиктар да шығып қалған кездері болды ғой. Иә, қазір даже айтып жатыр ғой. Егер полын ауыстырса, онда ол женский боксқа қатысып, біздің жарыстарға шыға береді. Тек тестостерон ғана тексереді да оны. Сонда бәрі. Ол деген сонда ламинатын ауыстыру керек па? Егер тестостерон бір белгілі бір деңгейден төмен болатын болса, ол ер адам гормон ішу арқылы төмен түсірсе, значит, уже шыға береді қыздармен. Ол тіпті болды ғой сондай Токиода. Жүзуден қатысты бірақ. Бірақ ол соңында келді. Көмектескен жоқ па? Көмектеспеді. Қиын ғой енді бәрібір. Бізде просто анау Карина Ибрагимованың қарсыласы. Одан негізі жаңағы еркектің симптомдары табылған ғой енді. Мхм. Иә. Тайпейдің спортшысы. Иә. Әлем чемпионы. Бірақ соны қайтадан жіберді. Азия ойындарында ол финалда Каринаны толды. Анау істей алмайды да маған қарсы қиын анау еркек сияқты шынымен ше ұрған кезде жаңағы еркек сияқты тұрады өзі жүрісі де тұрысы да сосын Иран құрамасында гандболдан бір қыз ұсталып қалды ғой олар ана хиджаб киіп жүреді ғой иә сөйтсе хиджабтың астында біраз нәрсе тығылып тұр екен ғой оны білмедім гандболды сіз сондай күмәнді боксшылармен бокстаспадыңыз ба жалпы өміріңізде күмәнді болғанда бокс болғаннан кейін енді шаштары қысқа қыздар көп қой қайсы бірін күмәнді күмәнсіз деп жүресің бізде де сборда шаштары қысқа қыздар бар сборныйда
бірақ енді бәрі қыз ғой, сондықтан да жоқ, мен немде олай байқалмаппын. Енді менің есімде именно тексеріліп ұсталып қалғандар ондай жоқ. Сіз халықаралық жарыстарға бардыңыз ғой, әуесқой бокс Қазақстанның атынан, иә? Ол жақта қалай болды нәтижелеріңіз? Жастар арасында әлем чемпионы болдым, жасөспірімдер арасында күміс жүлдегер атандым. Одан кейін көптеген халықаралық турнирлардан жүлделі орындар алып келдім. Болды. Жас нәтижем жақсы деп айта аламын, әуесқой бокстан кәсіпқой боксқа ауысуға келгенде. Сонда да ұлттық құрамаға сізді бірінші нөмірмен қоймайды, алмайды? Оның да бір өзінің себептері бар шығар. Мысалға, бірінші номер болу үшін сен Қазақстан чемпионы болу керексің. Қазақстан чемпионатынан чемпион болып, одан кейін ғана сені ұлттық құрама өзінің белгілі бір әлем біріншілігі, Азия біріншілігі деген жарыстарға сені бірінші номер қоя алады. Мен биылғы жылғы Спартакиадан үшінші номер алдым, ұлттық құраманың үшінші номерінің қазіргі деңгейде. Оның алдыңғы жылы екінші номер болған. Ендігі жылы бірінші болу керексіз ғой, осы жылы. Әрине. Егер логикаға салатын болсақ. Қазір барсыз, әуесқойлар арасында ұлттық құрамада барсыз. Жалақыңыз жүріп жатыр былай жатқан кезде. Жоқ, мен оның бәрінен отказ жазып тастағам. Да? Иә. Неге? Енді ол жақта болу үшін әрқашан сборда болу керексің, одан кейін белгілі себепсіз қалмау керексің сбордан деген секілді. Одан кейін сен мысалға тренерлардың шақырған сборында әрқашан жүру керексің да. Бірақ менде енді кәсіпқой бокста жарыстар болғандықтан мен әрбір жарысқа сұранып жүрмеймін ғой. Сол себепті мысалға шақырылған сборға барам. Және де өзім таңдайым, ағай арқылы, например, бойдың алдында жақындады ма, ағай қайтам, ағай бізде бой ғой, келесіз бор осындай уақытта дегенде ағай өзі решат етеді, осы сборға барамыз, мына сборға бармай қояйық, өзіміз дайындаламыз деген секілді. Шақырылған жерден қалмай ол керек десе, иә, шақырылмаған жерге барма, шақырылған жерден қалма дейді ғой мынау атам қазақ. Сол енді мынау кейбір қазақстандық боксшы қыздар басқа мемлекеттерге кетіп қойып жатыр дейді ғой мысалға, да енді ренжіп кетіп қалатындары бар. Біз де өзімізді білеміз ғой, кезінде басқа спорт түрлерінен мысалға ауыр атлетика дейік, Белоруссия, Украинаның қыздары Қазақстанның азаматтығын алып ойнап жатыр еді, Рыбакина бар деген сияқты. Сондай біздің боксшы қыздар кетіп жатса, сен де бір ренжіп кетіп қалмайсың ба? Біреуі кетті, азаматтығын ауыстырып. Венгрия құрамасына ауысып кетті ғой, біздің ұлттық құрамада жүрген бір боксшы қызымыз. Иә, Кухта Владислава. Иә. Сізге ұсыныс қалай? Ол веста конкуренция жақсы. Бірінші номер Рима Волосенко. Және де енді адамның арманы дейді ғой, олимпиада ойындарына бару шығар, қатысу, және де басқа мемлекеттің артынан кетуге мүмкін тура келген шығар өзінің арманын орындау үшін. Сізге ұсыныс түссе кетесіз ба? Маған уже түскен, бірақ мен отказ бердім. Қай мемлекет? Бізге Қырғызстанның атынан бокстасуға ұсыныс түсті. Білдім ғой мен Қырғызстан екенін, саған айтайын деп едім. Бұйырған кетпейді ол, қай жақтан бокстасқанның өзінде, өзің мемлекетінен, өзіңнің шыққан жеріңнен Қазақстанның атынан бокстасуға ешнәрсе жетпейді ғой. Енді шақырмаса, алмаса не көруге болатын шығар бір рет ауыстырып. Бұйырғаны. Кетпейді ғой. Мысалға бар ғой кезінде Айдын Смағұлов деген кісі Қырғызстанның атынан шығып олимпиадада жүлделіп келген ғой. Қайтадан келді Қазақстан азаматтығын қайтына болды, қазір жұмыс істеп жатыр федерацияда дегендей. Ауысуға әрине болады, бірақ енді ол менің таңдауым ғой. Анау жаңа Венгрияға кетті деп отырсыңдар ғой, Венгрияның ұлттық құрамасының бас бапкері Болат Ниязымбетов негізі. Біздің жамбылдық, тараздық. Болат Ниязымбетов. Венгрияға барған кезде мен сол кісіні случайно көріп қалып, екеуміз кәдімгі ол кісі бұрын біздің жастар мен жасөспірімдер арасында старший тренер болған. Жоқ, ол кісі сол Кореяда, оңтүстік Кореяның бас бапкері болған, Иракта болған, баяғы Дамир Буданбеков кетіп болғаннан кейін. Дамир Буданбеков әлі күнге шейін сондай бір шетелдік бір команда. Бізде Түркия құрамасының бапкері де қазақ кісі ғой.
ерлер арасында. Данияда сондай ғой. Данияның да бас бапкері қазақ. Эквадорда бұрын жаңа Қанат Сейхімбаев болған. Мароккода Ерік Алғабек. Әні кете береді. Шақырып алам десе көп екен ғой. Марокко, ар жақта Түркия. Сен негізі мароккалыққа құсайсың, негізі бар ғой сол жаққа көрмедің бе? Өзі мұсылман мемлекеті кәдімгі. Ашраф Хакими деген сияқты танымал футболшылар бар олардың. Футболда мықты ойнап жатыр соңғы кезде. Достар, бірінші бол жобасының демеушісі Фонбет компаниясы. Тіркелу кезінде бір бол промокодын енгізіп, 200 мың теңгеге дейінгі бонустар және клиенттер үшін керемет акциялар ала аласыз. Ендеше төмендегі сілтеме бойынша өтіп, бәс тігуіңізге болады. Ескере кетейік, құрметті достар. Бірақ бәс тігу бұл ақша табудың жол емес, ойын сауық екенін есте сақтаңыз. Енді былай қарасақ, сен кәсіпқой бокста шығып жатсың, өткенде мен де көрдім, Жанқош Тұраровтың жаңа бойы болған кезде андеркартта шығып жаттыңдар біраз. Енді қара, кәсіпқой бокс қой енді сенікі де былай қарасаң. Өнді кәсіпқой бокс деген кезде маған бірден Америка елестейді. Америка Құрама Штаттар, сол отаны сияқты болып көрінеді. Сондай да шығар бәлкім. Сол жаққа кетіп, сол жаққа барып бокс кештерін өткізіп, видеолар түсіріп, промоушн дамытып, солай-солай жұлдыз болып, танымал болып кетеді ғой адам деген. Сен неге Қазақстанда жүрсің, неге Америкаға бармайсың? Бізде планда бар, Америкаға барып бокстасу, сол жақта оқу жаттығу жиындарын өткізу, одан бөлек сол жақта бокс кешін ұйымдастыру. Біздің команда New Names Promotion. Ойлайым алдағы уақытта, биылғы жылы уже бізде ол планның бір емес, бірнеше орындалады. Былтыр мысалға біз бір айға барып келдік. Осы жылы мүмкін жарты жылға кетеміз. Сол жақты оқу жаттығу жиын өткізуге. Сіз оның үстіне, оның алдында жұдырықтастыңыз ғой Америка Құрама Штаттарында. Иә, 2017 жылы бокстастым. Алғашқы кәсіпқой бокстағы. Оның алдына 2015-те жарысқа барып қайтқам. Әйелдер боксына деген жалпы көзқарас қалай Америка Құрама Штаттарында? Өте жақсы. Жақсы? Иә, ол жақта деген ерлер әйелдер болып қатты бөлінбейді ғой. Көбіне бәрі тепе-теңдік. Ал гонорарлық деңгейі қалай, гонорар төлейтін кезде? Гонорарлық деңгейі қыздар боксында аздау. Өткенде теннисші қыздар сөйтіп. Теннисші қыздар олар теңестіріп алды. Теңестіріп алды ма? Жылап жүріп, қайбай шығарып. Ол айтты ғой, Серена Уильямс айтты ғой, Новак Джокович қарсы болған айтты ғой. Сен онда давай бала туып көр, көрейік сол кезде жағдайыңды деп. Сосын ана өшті. Сосын ше, мен енді расын айтқанда бокстан сәл хабар маздау адаммын, енді мойындаймын да. Сол енді мысалы сенің фамилияң Мұздыман ба сонда, или ол қалай, псевдоним емес пе жалпы деген болады? Менің тегім Мұздиман. Мұзды иман атамның аты. Енді документте жазылғанда кезінде совет үкіметі болған дегендей, сонымен Мұздиман болып кеткен ғой. Анандай болып естіледі да бір ше. Керемет сіздің негізі тегіңіз Америка Құрама Штаттарында. Керемет қой фамилиялар. Майвайзер, Далахой. Сіз қатты күшті келетін сияқты негізі. Мен болады ғой. Мен болады ғой. Сонда негізі енді ол атаңыздың аты ғой, иә? Атамның аты, иә. Негізі папаңыз мысалға енді қарсы болған шығар боксқа қатысқаныңызға, қыз баланың енді боксқа бару деген енді дұрыс нәрсе емес қой біздің менталитет бойынша. Қарсы ма жоқ әлде қазір жақсы ендігі көндігіп атасын беріп? Жоқ, сіздер таң қаласыздар, мен боксқа, бокс залына қолымнан ұстап апарған негізі әкем. Енді анам мен апам әлі күнге дейін қарсы, өйткені қыз бала болғаннан кейін қатты уайымдайды ғой. Бірақ кішкентай кезімнен өте ширақ болдым, төбелескіш болдым, ұлдар секілді бір жүрсімдейін сондай болатын. Еркек шора болып па? Иә, еркек шора болып өскен қызбын ғой. Балалармен футбол ойнап жүріп, сонымен бәрі боксқа барды. И менің әкем сол балалармен бірге қатардан қалмасын деп алып барды боксқа. Жақсы ғой, жас кішкентай баланың энергиясы тасып тұрған кезде бір спортқа берген дұрыс та негізі. Иә, рахмет айтамын қазір. Солай апарып боксқа бергеніне. Негізі сонда қай жақтың тумасысыз? Осы Алматы облысы ма? Иә, Алматы облысы. Ақши деген жердің қызымын.
Ана білем Ақши деген жат, түйеу көп ауыл емес пе? Иә, түйеу көп ауыл, Шұбат көп ауыл. Оның түйесі бар деген. Қазақтың Шұбатын ішіп, түу, кәдімгі күш жинап жүрген қыз екенсің ғой сен. Ол допинг боп бір күн ұсталып қалмайсың ғой әйтеуір. Қазақтарды ең қатты, басқа Европада, Америкада олар дәрі ішіп система салса, біз қымызбен, Шұбатпен, қазымен ғана допинг алып жүрміз ғой. Ол шықпайды деп отыр. Боксшылардың жалпы қазір кәсіби спортшылардың витамин ішуі, жалпы бабында болуы, денсаулығына қарауы, восстановлительный процесс бар, жарысқа дейінгі дайындық кезінде ішетін витаминдер бар, негізі біраз ақша кетеді, қымбат. Әрине, денсаулық ешқашан ол арзан тұрмаған нәрсе ғой. Сондықтан да уақытылы емделіп, уақытылы витамин ішіп, одан кейінгі сенің режимің, ұйқың, тамағың деген секілді дұрыс тамақтанудың өзі ол өте күшті организмға көмек береді де. Сол себепті денсаулыққа келгенде ештеңке аямаймыз. Мысалға кішкентай травма алдық па, уже бапкерімізге айтамыз. Ол кісі ақырындап тренировканы істеткізеді, одан кейін цесмирға барамыз. Сол жақтан уже физио болса физио, массаж болса массаж, витамин болса витамин, врачтардың бірақ қадағалауымен. Жоқ, айтқым келген, бізде сол қатты дамыған ба мысалға? Бізде көп сын айтылып жатады ғой сол жағына. Жоқ, бізде қатты дамыған деп айта алмаймын. Егер өзің денсаулығың керек болса, сен өзің үшін ғана істейсің. Ал мысалға біз Италияда сборда болдық. Ол жақта прям базада бөлек кабинет бар. Тренировкадан кейін итальянкалар алып кетеді де, физио, массаж, система, бәрін сол жақта істеп, сосын жаттығу залынан бірақ шығады. Әне, арасына кіріп кетпейсің. Иә. Негізі, сонда, мынау енді бір университетте оқисың ба қазір жалпы, или оқу бітірдің ба? Оқуды бітірдім. Спорт туризмді 4 жыл оқыған дипломым бар, кәдімгідей. Спорт мұғалімімін ғой негізі. Өткенде соны айта береді. Неге спортшыларды айналдырып келіп, сол спорт туризмге түсіре береді дейді да? Енді басқа жақта қолдау онша жоқ та, мысалға спорт болмаса, біз бар журналистиканы оқи алмаймыз ғой. Журналистиканы оқу үшін сен күнде сабаққа бару керексің. Бізде сбор, жарыс, тренировка. Ал спорт жағынан келетін болсақ, спорт факультеттерінде ол спортшылар үшін өте үлкен көмек деп ойлаймын. Сені туризмде кешіресіз не ғой? Белгілі бір деңгейге жеткеннен кейін, Қазақстан чемпионы немесе халықаралық жарыстарда жүлде алып келгеннен кейін, ол тегін түседі ғой негізі қазақстандық спортшылар. Тегін деп айта алмаймын, ол да сенің біліміңе қарайды. ЕНТ-дан қанша балл аласың? Соған байланысты ғой, иә, грант деген мысалға бөлінетін нәрсе ғой. Сенің балыңа байланысты. Енді спортшылар бар, платныйда да оқып жатқан. Бірақ сенің ұлттық құрамадан письмо келеді. Осындай уақытта босатыңыз сборға жіберу туралы. 14 күн ба? 14 күн сен сабақтан босатыласың. Бірақ келгеннен кейін мұғалімдерден тапсырмаңды алып, орындап өткізесің. Кәдімгі сабаққа бардыңыз, отырдыңыз, оқыдыңыз. Прям басқа студенттер ұқсап, күнде барып жүрдім деп айтпай ақ қойын, өтірік болып қалар. Бірақ тапсырмаларын орындап, сессиямды өзім тапсырдым деп айтсам болады. Жақсы. Госэкзаменді өзім тапсырдым. Группаластарың ішінде спортсмендер бар ма? Бәрі спортшы ғой енді. Жүргенді қазір танымал кәсіпқой болып жүрген дегенім ғой енді. Біз танитындай дегенім де енді. Ертуған Зейнуллинов ұлттық құраманың мүшесі, Азия ойындарында қатысқан, сол менің группаласым. Бір группада енді 30 бала оқысақ, мен жалғыз қыз болдым бірақ. 8 мартта кәдімгі звездам жазды. Жоқ, мүлдем олай, ондай болмаған. Загаз бірге. Айтқым ол, ұлдардың арасында жүргеннен кейін. 7 май күні ОТС-ке кетіп қаламын деп қойды. Сондай болды. Ал енді мына бір сұрақ қойғым келіп отыр да, осы Аида Сатыбалдинова деген қыз бар ғой. Сол мысалы Америкада жүріп, енді емін еркін ол жақты бәрі сондай ғой енді. Сынады. Осы федерацияны сынады, бокста әділетсіздік үнемі, әркім өзінің таныстарын қосып қояды, тіпті мына министр Маржықпаевтың өзі өзінің таныстарының, боксшыларының ағасының қыздарын қосып қойған деген сияқты сондай-сондай нәрселерді айтып жүр ғой. Оны енді бүкіл ел біледі, интернетке шықты. Сондай нәрсе, әділетсіздік демек бар ғой қыздар боксында да, иә?
сол туралы айтып өтсін. Спортта болғаннан кейін әділетсіздік мүмкін барлық спортта бар шығар. Бірақ енді ана өзінің қызын, мына ағасының қызын қосып қойып дегенді естіппіз. Жоқ, ол сыбапкер ғой ағасы. Сол өзінің жаңағы шәкірттерін деп айтып жатыр да? Жоқ, өздерінің жа тәрбиелеп жүрген бір қызын ұлттық құрамаға қосып қойған деген сияқты қып айтыпты да, айды. Енді ол қыз ұлттық құраманың бірінші номері ғой. Оны қалай қоспай, чемпионат Қазақстанда ол бірінші орын алды да. Бізде Қазақстанда қыздардың бокс енді кеватыр ғой, дамып қазір енді бір олимпиада чемпион жетіспей тұр негізі. Бір олимпиада чемпионы кетеді ары қарай. Бізде не ғой, ерлер боксшылар айтпайды да. Ол жүре береді ішіне сақта, былай сыртқа шығып жүресің енді кәдімгі жылап қалады. Ойбай, біз кәдімгі әділетсіздіктің көгөзін көрдік қой деген сияқты. Судьялар тарапынан ғана болатын секілді, бойын тартып алып, мысалға кейде бой кетіп қалады, равный бой болады. Сондай секілді нәрселер ұлттық құрамада емес, бүкіл спортта да бар деп ойлаймын. Әсіресе бокста. Сіздің ғана бокста. Бәрі айтып қалады, осындай, осындай, осындай деп. Қазір соңғы кезде шығар енді. Бәрі ашық айтып атқаны. Бірақ осындай әділетсіздік болды деген нәрсені білмеймін дәр. Федерация тарапынан жақсы көмек болып отты негізі, осы Кеңес Рақыш басқарғалы. Иә. Неге төле қалтасынан. Иә. Кеңес Рақыш болғалы бері, қалай айтсам болады, екі жақ әйелдерді де, ерлерді де бірдей көре бастады ғой, өйткені ол кісі көрді дай, екеуі бірдей еңбек етеді, бірдей спарринг жасайды, бірдей тренировка, сол себепті бірдей медаль алады деген сияқты. Кішкене болсын, бұрынға қарағанда сыйақылар берілген, сыйлықтар берілген, например, жиналыстар өткізіліп, поддержка ол кәдімгідей. Бірақ енді тура сондай тең деңгейде деп айта алмаймын, бірақ бұрынғыда жақсырақ. Жоқ, енді ол жаңа әуесқой бокста ғой ол. Енді сен қазір мысалы кәсіпқой бокста жүрсің, сен саған бір демеуші керек, промоутер керек, саған біреу ақша беру керек қой, бір демеуші болу керек қой. Мысалға Жәнібек Әлімханұлына жаңа беріп жатыр ғой, машина да беріп жатыр, Жерсу корпорациясы, Бауыржан Оспанов, Дулат Асекей деген сияқты адамдар боксшыларды қолдайды ғой енді. Білеміз иә, олар Америкада жүр, олар енді әшін жатқан жоқ қой, олар тренировка жасағаннан кейін ақша керек, зал арендовать ету керек, тренер алу керек деген сияқты. Сен де кәсіпқой бокстасың ғой, саған кім ақша беріп жатқан? Қазіргі таңда менің спонсорым маған кәдімгідей инвестор болып жатқан адам жоқ. Жәнібек Әлімханұлы секілді менде әлем чемпион болып келсем, алла бұйыртса, сол кезде ойлаймын, маған да қолдау қазақ елінен өте мықты болады деп. Вот тастеки маған звондайды. Ол кезде енді мен алмай қоямын деп десе бірінші күні. Президент мырза звондап құттықтайтындай дәрежеге жетейік бұйыртса. Енді қолдау кәсіпқой бокстағы спортшыларға қазіргі таңда өте керек. Өйткені кәсіпқой боксқа ауысып жатқан спортшылар бар, бірақ спонсорлар жоқ та. Алатын гонорарлары мысалға аз деп айтсам болады. Өйткені оған өзінің қалтасынан төлеп жатыр да, қасындағы тренері болсын, оны шығарып жатқан адам болсын. Ал егер кәсіпқой боксқа ауысқан спортшыларға бір жеке кәсіпкер, мен осыны соңына дейін қолдап өтем, мен осы балаға бас көз болайын, мысалға осыны қолдайын деп, бізде Қазақстанда жоқ емес бар ғой, қаншама бизнесмендер бар. Біреуі болмаса, біреуі мысалға сөйтіп шығатын шығар. Болмаса жаңа мысалға Ангелина Лукасты мен кеше Астанада көріп қалдым да, мынау көшеде баннер бар ғой, андай билбордта. Сонда тұр ғой, ол букмекерлік кеңсенің жарнамасына түскен, сөйтіп қаржы тауып жүр де, енді әйтеуір инстаграмы бар деген сияқты. Басқа жақтан мысалға айттым ғой жаңағыдай, үлкен кәсіпкерлерден қолдау болмағаннан кейін әрине спортшылар букмекерлерді алады өздеріне, өйткені каждый ивент, каждый жарысты қолдап соларға спонсор болып жатқан букмекерский компания тек қана, мысалға в основном. Сондайлардың біреуін тауып берейін ба саған? Қоғамда, қазақ қоғамында бір әділетсіздік қой негізі, әйелдерді екінші санайды, тең көрмейді еркектермен, ол жағы несінен де біліп қалады да, көзқарасынан кейін. Спортта да солай болып тұр да, мысалға бізде Жәмилә Бақбергенова болды ғой,
2 рет қатарынан әлем чемпионатында қола күміс жүлде алған. Күресші қыз да мысалға. Иә. Сол күміс жүлде алып келіп жатыр әлем чемпионатында. Сол еркек болса, көміп тастайды ғой ана сыйлыққа сөзі. Аттың үстінде шауып барасың. Шапан. Ана қыз жалдамалы пәтерде тұрады. Сон биыл ана Аслан Қаженов айтып жүр, қырылып жүріп, бір бөлмелі пәтер алып берді ғой енді сол. Сол кеше сол қыз мысалға рейтингте, әлемдік рейтингте бірінші тұрды. Бірақ внимание нольді. Иә, солай. Сол жағы қалай сіз? Обидно емес па? Әрине, обидно. Обидаңызды айтыңызшы. Қыз бала болғаннан кейін қалай айтсам болады. Сен де солай еңбек етесің да. Сен мысалға Жамиля күрестегі еркектер ондай результат беріп жатқан жоқ қой. Ондай. Мысалға жалғыз қыз да, былай қарап тұрсаң. Сол жалғыз қызды мысалға қаршадай ғана қарындасымыз ғой деп күресті қолдап жатқан ағаларымыз өте көп қой. Боксты қолдап жатқан ағаларымыз өте көп. Бізде қыздар мысалға әлем чемпионатын ұтып келіп жатыр, Азия чемпионатын ұтып келіп жатыр да. Бірақ ондай қолдау жоқ та. Ұлдар әлем чемпионатынан 4 алтын алып келеді бәріне. Ат мінгізді, машина мінді, квартира берді деген секілді. 2-3 квартирадан беріп сатып қой өткенде. Қыздарға да енді сондай қолдау болса екен деймін да. Болашақта болады деген үміттемін, өйткені мен айтып жатырмын, менен басқа спортшылар айтады деген секілді жететін шығар. Қазақ болғаннан кейін енді қолдау керекпіз ғой бір бірлерімізді. Өткенде біздің осы подкастымызда бірінші болып осындай спортшы қыз келді, әйгерім. Дзюдо. Әбдулқадырова. Сол айтады, жаңағыдай ол Рухбай тең деген сияқты жаңағыдай бір атақты шоуларға қатысып, сөйтіп ақша жасайды, енді Инстаграмда миллион оқырманы бар, сөйтіп әрекет қылады да, әйтеуір вайн түсіреді, неше түрлі нәрсе. Сол сияқты мысалға енді елін бәрі біледі кезінде енді екеуің Ангелина Лукас деп қалдық қой, екеуің арасында бір кикілжіңдер болды, екеуің бір болмаса бой өткізіп па, бір сондай бір қызық шоу жасап, бір елді елеңгеттіретін, жанкүйер тартатын, билет сатып, ақша табатындай бір бірдеңе ұйымдастыру деген сияқты. Сондай мүмкін жағдайларға бару қалай, ойында бар ма? Болмаса жаңа Инстаграмды дамытып деген сияқты. Мен оның алдында да айтқан болатын, мен де Ангелина мен бой, маған ол қызық соперник емес та. Ал одан бөлек спортшылар әйгерімді айтып жатыр, сол рух файтинг жүргізіп, Инстаграм жүргізіп деп жатыр. Біздің спортшыларға жетпейтін нәрсе да ол медийность деген. Егер сен Инстаграмда знаменитый бола бастасаң, мүмкін подписчиктерің көп болса, көп ел біледі да. Саған рекламалар түседі, сол арқылы ақша табасың деген секілді. Ал бізде қалай телефонды қойып қоямыз да, біз бақат етеміз ғой. Ал результат болып жатады, шүкір. Бірақ егер он қоса медийностьтің болатын болса, ол уже вдвойне, втройне жақсы да, саған әсер беретін. Ал бірақ қазір қалып кетіп жатқан нәрсе сол нәрсе. Ал медийностьті көтеріп жатқандар олар блогерлер да, рухта төбелесіп жүргендердің көбісі блогер. Неше түрлі нәрсе жазып, неше түрлі нәрсе айта салады, сол елге мысалы қызық болып көрінеді да. Мысалға Ресейде, Америкада жалпы көп Еуропаның мемлекеттерінде бұны енді басында бір блогер бастайды ғой, енді түбі осыны платформа қып жасайды, жаңағы Night Fight Global бірдеңе 73 деген сияқты сөйтіп жасап болғаннан кейін мысалға екі адам енді дос, араласатын адам, мысалы біз Олжас екеуміз баяғыдан бір бірімізбен доспыз, и мен тұрамын да, Олжас сенің айтып жүргендерің дұрыс емес, мен сені рингке шақырамын, мен сені аямаймын, бірақ ол да тұрады да, Ермұхамед, мен сені екі бүктеп орайым, мен сенен екі есе күштімін дейді. Ол екеуміз төбелес ерегісеміз, елді қыздырамыз, шоу жасаймыз, бірақ екенде екеуміз түсінікті ғой, енді доспыз, былай өтіріктен күрескен сияқты ғой, бейіт жаңдай бит жасаймыз да. Осыдан ақша тауып отыр ғой адамдар, көрдің бе? Сол сияқты жаңа бокста да сондай нәрселер бар. Мысалы Мексикада тығылып алып подвалда неше түрлі бокстар бар екен. Бізде казиноларда болған кезінде Джек Пол деген бар ғой, блогер. Сол боксшы болып кетті ғой, үлкен ақшаға төбелесіп жатыр да. Енді дұрыс қой, енді ондай деңгейге жету керек бірінші. Енді медиана мысалға ол болса, сен енді жалпы бокс ұстаспай қойсың да болады. Сол ғой, енді бір қолмен бүйтіп тұра бересің ба? Кәсіби бокс таңдағаннан кейін оған уақыт болмайды ғой. Ар жақта блогингпен айналысу ол жұмыс қой, білесің ба? Енді екеуін де олар сценарий жазып ойлап жүреді. Жоқ, менің мысалға парақшамды менің менеджерім
тиктогымды мысалға мен менеджерім Уля бәрлігін қалай контент түру керек, қалай жүргізу керек. Бізде еще New Names Promotion-дан бөлек New Names Management ашылды. Все спортшылардың құлақтарын алтын сырға жазылсаңыздар болады. Спортшыны қалай алғы деңгейге продвигат ету. Сол арқылы, мысалға медийность арқылы подписчиктер жинау деген секілді. Қоғамды қызықтырып, қазір мысалға шүкір, біз қанша 8 ай болып жұмыс істеп жатқалы, менде оған дейін бір 6000-7000 подписчик болған, қазір менде мысалға 40000 подписчик бар. Ол менің менеджерімнің жұмысы да, менеджерімнің дұрыс жұмыс істеу арқылы, біз мысалға қазіргі таңда жеткен нәтижеміз сондай. Я кеше мен тіркелдім сізге. Рахмет, көрдім. Жоқ, сіз осы 2023 жылы негізі қатты танылып кеттіңіз ғой Қазақстанда, иә? Тым ғой, мен менеджерімнің дұрыс жұмысының арқасында ол. Бірақ бәріміз қараймыз да кіріп, енді былай ойлайсың ғой енді. Мен андай әдемі қыз боксшы емес шығар деп жаңа сенге қалады. Обал ғой, мына обал ғой деп қалайсың ба деген сияқты. Жоқ, енді қалай айтсам болады. Мен енді қыз бала болып жаратылғаннан кейін мына женственность дейді ғой. Соны сақтап қалу, ол білмеймін, табиғаттан берілген нәрсе шығар енді. Бірақ енді мен боксқа бардым екен деп. Әйелің боксшы болса тоже опасно ғой деп ойлаймын. Ерлердің спорты деп білмеймін, өзімді мысалға еркек шора болып кетпедім ғой, шүкір. Осындай түрмен де бокстасып жүрміз. Енді рингқа кіргенде кішкене сәл басқашалаумыз дегендей, оны өздеріңіз де көрдіңіздер. Қазіргідей спокойно отырып, күліп отырмайсың. Суыққандылық, мысалға характер, мінез дейді ғой, сондай нәрсе рингтің ішінде көрсетілу керек, ол рингте қалу керек деп ойлаймын. Иә, баяғыда бапкерлер бірінші тренировкада сөйтіп айтатын еді ғой. Иә, көшеде өліспендер деп. Мынау боксшылар негізі бокс спортына келетін жалпы адамдар бар ғой, боксшылар. Жетіскеннен келмейді ол көбісі. Енді сұрақты былай қояйыншы. Мысалы кез келген боксшымен сөйлессең, қиналып өскен да, қиыншылық болған, неғыған, сол жалғыз жол бокс болған ғой. Пробиться дейтін өмірге. Ары қарай жағдай жасайтын деген сияқты ше. Айтады ғой енді. Сізде қалай болды? Нет хорошей жизни, дерутся деп. В основном спортшылардың мысалға жағдайын қарасаңыздар, Мэнни Пакьяода ең бірінші алған ақшасына ол үйіне күш сатып алған да мысалға. Жағдай сондай. Флойд бір бөлмелі комнатада қаншама бауырларымен бірге тұрған. Мен шүкір Аллаға енді әке шешемнің арқасы деп ойлаймын. Бірақ біз үйде 6 баламыз. Ата анам кереметтей енді әкім болмаса да, мен мысалға қалай айтсам болады, обычный қойшының қызымын. Мысалға мен ешқашан оны жасырмағам. Ауылдан шыққанымда біздің папамда мысалға өзінің фазендасы бар, жеке кәсібі. Қойшының қызым деп айтамын деймін ғой, папаға күледі сөйтсем маған, айта бер деп, қазақпыз ғой бәріміз, солай өскенбіз деп ше. Бүйтіп айтсам бәрі таңқалады да маған, қойшы деп, сен жүрісіңе қарап айтпайсың ғой да. Мен айтамын енді мен деген өйтіп ауылда өстім екен деп, ойбай мен ауылдан шыққанмын деп бүйтіп жүремін ба? Жоқ деймін да, құдайға шүкір мал бар. Тамақ керек па? Сатасың, ол ақша. Киім керек па? Сатасың, ол киім да. Бірақ бізді бір жаман андай жоқшылықта өсірмеген. Может, қыз бала болғаннан кейін де шығар. Өздерде мүмкін қиын болған шығар енді. Бірақ бізді үйтіп мысалға жоқ деп өспегенбіз да, шүкір. Мен боксқа мысалға жоқ, ойбай жетпейді деп келген жоқпын да, ол бокс маған ұнады. Мен өзім жақсы көрдім да, жақсы көрдім да мен боксты. Одан кейін мысалға 11-ші класс оқығанда мен медицинаға кеткім келді, хирург болғым келді. Кішкентай кезімде көп құладым, травма алдым, шрамдар болды деген секілді. Күйдім одан кейін, соны алып тастағым келді ме екен, мүмкін өзімде операция болғаннан кейін ба, хирург болғым келді. Бірақ бокс өзіме қатты ұнағандықтан айттым да енді, ол оқиды алу оңай ғой. Пока Алла денсаулық беріп тұр, шүкір, жарыстардан жақсы орын алып жатырмын, ұлттық құрамадамын, қасымда әрқашан мені тренировать ететін бапкерім бар. Мен пока осы спортта жүремін. Қазірге дейін айтады ғой енді,
боксты қойсаш болды ғой енді, өзің жолыңмен кетсеш деген. Мен айтам, пока что заниматься ете тұрайшы, пока что бола тұрайшы, и сын маған ұрсады. Деп алдап келе жатқаныма 4 жыл болды қойсы. Сосын кейін де қазір кәсіпқой боксқа алсам деген кезде, мен не істейсің сол жақтағы ақшамен, мен асырайсың ба деп айтып отыр ғой, маған керек емес сол сияған апасына қызға деп. Сосын айтамын да, жоқ пап, мен ол жақта ойбай деп, ақша гонорар ештеңе қызық емес, маған өзіме қызық болып тұр деймін да қазір. Мысалға үлкен рингте ойлаңызшы, Тимобайл аренада MGM Грантта мен бокстасып жатырмын да, бүкіл қазақ елі бір қарап отыр да, и қаншама мың адам. Өте күшті ощущение ғой. Ол ой маған осы Алматы аренадағы 21 наурыздағы бойдан кейін мысалға толыққанды, иә, осознанность болды да менде. Өйткені маған рингқа шығып келе жатқанда өте қатты ұнады, қаншама халықтың мысалға қолдауы деп айтсам болады ғой. Бұл атмосфера ғой. Иә, атмосфера сол ұнады қатты. Оған Адесания айтады ғой, бір жекпе-жегінен кейін бұл атмосфераны сезіну миллиондардың ішінде біреуге ғана бұйырады дейді да. Бұл бақыт сатып алмайсың ешқандай ақшаға, болды. Сен ол тегін, сен жарайды бір тиын алмайсың десе де, мен келісер едім деген. Жеңген кезде былай істейді ғой. Сөйтсе ана жерде 18 мың адам орнынан тұрып кеткен ғой, Адесания, Адесания деп. Сондай бір ішіңізден не өтті ғой, сондай сезім. Сол сондай сезім болды. Мараканада, Уэмблиде гол соқсам деп армандап өтетін футболистер бар ғой, хотя бы ойнасам деген сияқты. Жа, боксқа жетіскеннен келмейді деген сөз не ғой анау. Мысалға сәл грубый естілді, грубый естілді, бірақ анау бар ғой, грубый Дэвис деген боксшы бар ғой, танк. Сол Балтиморда ең нашар бір районда өскен ғой, ол өмір бойы ат шабыс, төбелес, ұрлық, сондай гангстер өскен. Оған ана рингтегі бокстасу оп оңай да, оған ол оны рахаттанады. Ана Джонни Тапи айтады ғой, ринг әлемдегі ең қауіпсіз жер мен үшін деп. Көшеге шықсам мен қатамет боламын деп қорқамын деген сияқты ғой. Енді Америкада суық қару алып жүру разрешенный болғандықтан ойлаймын, ол жақта опасно, например, көшеге шықтың атып кетті, спокойно еще кете береді. Расын айтқанда мен де енді Таразда жүрдік қой, Таразда екінің бірі боксшы болған кездер болған жалпы да. Сол кезде боксқа қатысатынбыз, енді білмеймін, онды түк бір серьезно қараған жоқпын, ұнамайтын. Бірақ бір күні бір кластасым болған, сонымен шығып қалдым да бір салмақта, сөйтіп онымен бокс болған, енді кластасым болған, танып көріп жүргеннен кейін қоя берді, ұнарып тастадым кәдімгі. Сөйтіп бір күні мен елдің бәрін звезда бола бастадым клубта. Сөйтіп жүрген кезде бір жігітпен кездесті, менен бір екі жас па үлкен, бірақ салмағы менімен бірдей болды. Танк еткізіп бір ұрды, есімде жоқ, короче қадалып бір ұйықтап тұрғанмын есімде. Содан кейін боксқа бармадым ба? Сол, иә, қойшы мен мынау миға зиян екен. Сосын ана Мұхаммед Алидің бүйтіп тұратын видеосын көремін де, е-мое, мен де осындай болып қалады екенмін деп ойлаймын ғой. Сонда соны айтамын да, қыздар боксында осы нокаут жаңағыдай қадалып қалу, көз жұмылып ашылу деген сияқты, ұйықтап тұру деген нәрсе бар ма тренировкада болса да? Боксты енді қалай айтсам болады, опасный вид спорталардың бірі ғой, қауіпті спорттардың біріне жататын спорт. Сол себепті кәсіпқой бокста тем более 8 унций перчатка тиген кезде еще тейппен, кәдімгі гипспен ұрғандай болады ғой сен. Бірақ ұлдарда нокауттар көбірек. Қыздар да аз, иә. Қыздар қалай айтсам болады, қыздар агрессивно төбелеседі ғой. Төбелес болып кетеді ғой, иә. Бірақ ұлдарға қарағанда нокауттар аздау. Енді рассечение, мұрын сыну деген секілділер, енді ол бәрінде бірдей. Мысалға кезінде жаңағы Мұхаммед Али дегеннен шығады, Лейла Али деген қызы болды, соның мықты, бүкіл әлемде жалғыз сол қыз ғана боксер екен деп ойлайтын мен мысалы да. Одан басқа тірі жан жоқ, анау Криштиану Роналду еді ғой жалғыз өзі. Сол сияқты, сол енді сенің кумирің болған шығар сондай адам. Жалпы қазір кім мысалға сондай? Менде бокста кумир деген кісі тек Бекзат Саттарханов болған. Білмеймін неғып екен, кішкентай кезімде сол кісінің бойларын көретін. Кішкентай болдым деген қай жылғы болдың өзің айналайын? Сол 8-ші 9-ші класстарында ғой, 14-15 жасында, иә, записьтарын көретін. Сол кісі істеп ұқсап бокстасқым келетін, өте енді игровикті ақылды бокстасады. Одан кейін менде прям фанатит еткен боксерім болмаған. Қазіргі таңда әрине бүкіл спортшының боксын көрем, өйткені кәсіпқой бокста болғаннан кейін сен білу керексің, әлем қалай өсіп жатыр, қандай спорттың жарқын жұлдыздары болып жатыр.
Сол себепті Инстаграм желісінде мысалға тіркелген көп спортшыға өзіме қызық. Солардың жаттығуларын қараймын. Жарыстар болатын болса алдын ала мысалға қай уақытта болады деген секілді бізде мысалға күн мен түн Америка мен екі бөлек қой. Сол себепті бұрын мысалға Головкиннің бойын күтетінбіз, қазір Жәнібектің бойын күтеміз деген секілді. Сөйтсең бокста спай қоям, а бір жыл. Қыздар боксында қазір әлемде де не болып тұр ғой. UFC-да Ронда Роузи шыққаннан кейін қыздар, әйелдер көп кетті ғой, дамып кетті де бір деңгейге шығарып тастады. Макгрегорда UFC. Гонорарлары көбейді, ол Макгрегорға дейін көтеріп тастады ғой Ронда Роузи. Қазір әйелдер боксына сондай біріне жетіспейтін сияқты. Өткенде бір боксшы қыз іш киіммен шығып, жаңағы салмақ өлшеу кезінде же сол арқылы дәріптеп отыр да бокста. Соны енді қырғын көрді енді ана адамдар. Сайттар жазады ғой. На бокс тастайын деп отыр. Сөйтсе ол ұтылып қалыпты ертесіне. Иә. Британ боксшысы. Сол қыз титулға бокс тастаған. Иә, бізде Фируза Шарипова болды ғой. Сосын ол кісінің жекпе-жектерін қалай көрдіңіз ба кезінде? Фируза мен даже бір ұлттық құрамада болдық қой. Және де боксын Алматы аренадағы боксына барып көрдім. Одан кейін прям енді шетелде бокстасты ол кісіде пояс болды ғой, иә, әлем чемпионы деген, немесе ол континентальный болды, континентальный болды, олимпион болған жоқ. Одан кейін боксын енді қараймын деп айта алмаймын. Кэти Тейлормен бокстасқан бойын көрдім, иә, және де қазіргі таңда мысалға Кэти Тейлорды көремін, Серана деген боксты өзгерткісі келіп, сол үшін вызов тастап, ерлер секілді 12 раунд 3 минуттан төбелескен қыз. Типа қыздарға гонорар аз төлейді, бізде сонымен бірдей бокстасамыз ғой деген секілді, бірақ ол организация оны қолдаған жоқ. Сол себепті ештеңе өзгертілген жоқ, және де қазір ол енді MMA-ға шығайын деп жатыр. Бокстан да шыға береді, бірақ бәрібір өзінің жаттығуларын көремін, что күресіп жүрген, MMA-ға шығуға дайындалып жүрген. Фируза да шықты ғой MMA-ға. Иә, шықты, октагонда төбелескен. Сен де бір дайындалып көрмедің бе күреске? Жоқ, сіздің мысалға боксқа деген махаббатыңыз бір күн сөніп қалуы мүмкін ғой. Әділетсіздіктер көп деп айтып жатырмыз ғой. Ақшалай да, басқалай да, жаңағы внимание бөлмейді ол тиісті деңгейде. Ол Қазақстанда ол жағдайдың өзгере қою екіталай әзірге мысалға. Да, айтамын, ол адамның таңдаған жолы болғаннан кейін, адамның таңдаған өзің таңдағаннан кейін сен ол жақта бәріне шыдайсың да. Солай көңіліңіз қалып кетіп қалмайсыз ба дегенім ғой MMA-ға. Ой, көңіліңіз қалып кетіп қалмайсыз ба деген. Көңілің қалып тұрса да бір үш күн жетеді ғой демалысқа. Миың тынышталғаннан кейін қайтадан денең тренировканы сағынады. Мысалға алдында 20 күн демалдық па, бойдан кейін одан кейін уже тау тас аралап кеттім ғой мен деген, үйде жата алмадым уже. Жүрдім, көлсайға бардым, тауға шықтым, шаңғы тептім деген секілді. Бәрібір спортқа үйреніп қалғаннан кейін, ол қаныңа сіңіп кеткеннен кейін сен бәрібір спортта боласың. Ертең спорттан кеткен күннің өзінде ойлаймын, өзім үшін дайындаламын, өзім үшін жаттығамын, өйткені ол маған ұнайтын нәрсе. Ал енді мынау қазір бір қарап интернеттен бәрін біліп отырмыз ғой, енді кезінде де болды мынау Майя Манеза, ауыр атлетикадағы қыздар, Подобедовада ұлттық құрамадағы жігіттермен көңіл жарастырып, олар енді УТС-де бірге болады деген сияқты ғой. Енді осы Абиба да мысалға дзюдошы жігітке үйленіп жатыр, иә, тұрмыс құрып дегендей. Кеше мына Азия ойындарында мықты өнер көрсеткен Мерген қызымызды сөйтіп өзінің әріптесі ғой, енді былайша айтқанда сол спортқа енді жақын адамдармен көңіл жарастырып тұрмыс құрып жатады. Сенде қандай жалпы план бар? Сонда сенің болашақ жарың боксер ғой демек? Біздің зорлар, біздің ұлттық ерлердің ұлттық құрамасынан бөлек өтеді. Енді сонда да бір жаңағыдай Азия ойындары бірдеңе деген сияқты бір жарыстарда может кездесіп тұрасыңдар ғой деген болды. Жоқ, очень редко ғой. Біз бір бірімізді танимыз, айттым ғой, бізде андай, мен даже залда да ұлдардың арасында тек қана қызбын ғой. Бәріне бір коллегаң секілді ғана қарайсың ғой. Салам папалам деген секілді болды. Артық ештеңе жоқ. Жоқ, ана өткенде ойлаған ғой, жанқоштар шығып жатқан күні сен де шығып жаттың ғой, соны ойлап отырмын енді бірге жаттығады екен ғой, былай кіріп шығып жатыр ғой деп. Иә, бәріміз бірге жаттығамыз.
жанкоштар ұлттық құрамада құрама деген солар бөлек қарындас деп қарайды ғой мысалға. Профильде шықты ғой дегенім ғой, сонда бірге кездесіп болады ғой деп. Енді жалпы сол боксшы жігіттер ұнай ма дегендей ғой енді былай қалай. Жоқ, бұл жерде спортшылар емес, енді мен ойлаймын. Екі спортшы үйленсе бір-бірін жақсы түсінеді ғой деген ғой. Деген сияқты ғой енді. Мен наоборот спорттан бөлек болса екен деймін кішкене. Үйде мысалға дастарханда отырсын да бокстан басқа әңгіме жоқ. Надоел дейсің ғой. Әншілер сөйтіп жауап береді ғой. Әнші болмаса екен болады. Неге деймін да, сен өзің әншісің ғой, не деген эгоизм. Балам өнер адам болған қаламай деп. Қиын жол ғой деп, как будто басқа жол жеңілді. Әр нәрсенің өзінің қиындығы бар ғой енді. Просто жақсы көру керек та өз ісіңді болды. В общем, жігітім жоқ пока десей. Осы жылы ма қашан бізде әлем чемпионаты өтеді ғой Астанада әйелдер арасында, соған қалай жоспарыңыз бар ма қатысатын? Иә, бізде өз елімізде өз жерімізде мүмкіндік жоғары болады, чемпион болады. Алдағы уақытта Қазақстан чемпионаты өтеді, соған қатысып ойлаймын Астанада өтетін әлем чемпионатына өз салмағымда біздің мемлекеттің атын қорғаймын бұйырса. Керемет болады. Сондай пландар бізде. Дұрыс. Сосын әйелдер боксына да олимпиадалық комитет жағынан жалпы бүкіл әлемдік олимпиада жағынан несі бар ғой. Солардан да негізі қолдау болып жатыр ғой. Бұрын үш ақ салмақта еді, қазір жеті салмаққа көшті ме? Қыздарда алты салмақ. Алты салмақ, ұлдарда жеті салмақ. Теңестіріп қойды. Мүмкіндік тағы да артты, сіздерде чемпион болатын. Сіздің салмағыңызда олимпиадалық салмақ болмаса да, сіз енді бір екі келі түсіп немесе бір екі келі көтерілуіңізге болады ғой. Жоқ, менің салмағым енді қосылды. Енді қосылды салмаққа, иә. Керемет болды. Сол себепті айта аламын, алдағы уақытта үлкен шанстар бар. Бәрін мысалға бір алланың қалауымен және де менің желаниеммен деп айтайыншы, адамның көз жан мысалға соған қарап, соған қарай талпынса, ниетіне қарай береді деп ойлаймын. Өйткені менің салмағымда әлі лицензия жоқ. Алдағы уақытта көп салмақтар жоқ. Мен өзімді айтып жатырмын ғой. Қазақстанда бар ғой, қазір Қазақстан бойынша. Енді біздің бокста тек бір ақ қызда бар, Карина Ибрагимова 57 килограммда. Одан басқаларында жоқ. Сол себепті алдағы уақытта екі турнир бар, иә. Біреуі Италияда, біреуі Италияға. Сіз енді шамамен барасыз, бармайсыз ғой шамамен, иә? Немесе әлі үмітсіз ба? Әлі үміттімін, бірақ список енді осылар кетеді деп әлі шыққан жоқ. Шыққан жоқ. Иә. Италияда қашан болады? Бірақ Италияда сіздің ертең февральда болады. Италияда сіздің салмағыңызда тағы да сүрінетін болса, негізі Бангкокқа сізді апару керек. Иә. Былай да былай. Былай да былай, иә. Соны күтіп отырмын десей сен. Не деген? Енді бірінші номерге шанс берді, енді келесі мүмкін екінші номерге апарады, одан кейін үшінші номер болып бұйырса, мүмкін Бангкокқа, мүмкін Италияға, қайсысына ұлттық құрама мысалға шанс беріп списокта боламыз. Өз салмағыңызда сіз мықты боксшыларды қарап жүресіз ба? Келу керекпін ғой, иә. Әлемде көріп жүресіз бе өз салмағыңыздағы боксшылардың жекпе жектерін? Әрине, жарыста кездесеміз. Біріккен оқу жаттығу жиындары болады, сонда көреміз деген секілді. Бәріміз мониторим друг друга. Инстаграмда мысалға бір бірімізге подписанбыз. Азия боксшылары. Бірақ лайк баспаймыз деп біз. Жоқ, басамыз. Қытайлық боксшылар өте мықты, әйелдер боксынан бақылап жүрем. Сіздің салмағыңызда кім болды чемпион Азияда? Азия ойындары кезінде? Азия ойындарында мен салмағымда Кореянка. Кореянка болды. Енді сіз қазір бақылап жүрсіз ғой, мониторинг жасап. Ай, осы мықтау-мықтау дегендердің көріп салып қойды ғой лицензия. Иә, бірінші лицензияны ең мықтылар арады ғой, суырып шыққандар. Енді мүмкіндік жоғары ары қарай лицензия алады. Барыңыз енді олимпиадаға. Бұйырса, аумин. Күтеміз, жүлде күтеміз, алтын медаль күтеміз. Одан кейін әлем чемпионы болсаңыз кеп Астанада, содан кейін кәсіпқой боксқа ойланбай кетуге болады. Иә. Олимпиада чемпионы, бірінші олимпиада чемпионы боласыз ғой, бокстан қыздар арасында шыққан. Алғашқы олимпиада чемпионы. Ақшидегі спорт мектебіне сіздің атыңызды береміз. Алла бұйыртса. Ақшиге кіріп келатқан кезде сенің билбордта баннерің тұрады ғой, короче. Ілініп тұрған оған дейін де биыл ғана ауыстырды. Бүкіл Қазақстанда тұрады ғой ол кезде.
Боксшыларды көріп жүрем дедіңіз, байқап жүрем дедіңіз. Кімде мүмкіндік бар деп ойлайсыз? Олимпиадада алтын алатын. Өйткені соңғы олимпиадада біз бірде бір алтын ала алмадық, күміс ала алмадық, ауыр тиді бізге, жанкүйерлерге. Ендігі олимпиадада нақты фаворитіміз жоқ. Кімді айтар едіңіз? Ерлер арасында да, қыздар арасында айта беріңіз. Енді қазіргі таңда бокс бұрынғыдай емес, күннен күнге өсіп жатыр ғой, дамып жатыр. Мынау именно алтын алып келеді деп ешкімді қазір фаворит қою мүмкін емес шығар. Өйткені біздің Қазақстанда өзі бір весте қаншама адам бар да. Ерлер арасында да өздеріңіз байқап жүрсіздер ғой, конкуренция қалай екен. Сол себепті айта аламын, что лицензияға кім барады? Соның ішінде кем дегенде 2 алтын болады шығар. Кем дегенде 2 алтын. Енді қазақ боксы, білесіздер, Қазақстанның боксы әлемде бірінші орынды алды. Жалпы тарихта біз бір олимпиадада бокстан бір ақ рет алғанбыз 2 алтын. 2000 жыл. Енді одан кейін біздің боксшылар өсіп келе жатыр ғой. Маған мысалға Махмұт Сабырханның бокстасқан өте қатты ұнайды. Махмұт. Иә, прям қызығып қарайсың да. Одан кейін Сәкеннің боксы былтыр олимпиадаға қарағанда әлем чемпионатына өте жақсы деңгейде бокстасып шықты, алдыңғы әлем чемпионы болған кезде. Сербиядағы айтасыз. Иә. Осы ол енді, конечно, бабы мен бағы сәйкес келмей қалған шығар. Бірақ біздің боксшылар өте мықты ғой. Санжар Ташкенбай армияға кетіп қалыпты дейді ғой. Ей, ол сбор болып отыр ғой қазір. Уже келіп алды. Присягаға қабылдап қайтып келді. Санжардың жаңағы оқуға байланысты айтып қалдық қой. Жаңағы бәрінің спорт анау туризм академиясына түсетін себебі Санжар Еуразия ұлттық университетіне түсті ғой. Сөйтіп сабаққа келмейді ғой енді. Отчисление жасап жіберген. Иә, шығып шығарып жіберген ғой оқудан. Сол ғой. Екі айдан кейін ба әлем чемпионы болып келіп тұр ғой. Сразу қабылдаған. Еуразия университеті кәдімгі диплом беріп жіберген шығар. Неге шарасыңдар? Ұятсыздар деп мұғалімді ұрысты. Ұрысты ғой енді шамамен. Беті ғой. Сол боксшылардан күтесіз ғой. Махмұт негізі 57-ге жібергені дұрыс болмаған сияқты меніңше. Мен жеке ойым. Ол негізі 54-тің баласы ғой. Бірақ 51-ге түсіріп апарса ай осы фаворитіміз болып барар еді дегенім ғой, айқын фаворит. Біз енді 2016-та айттық қой, Данияр Елеусінов алады бетон. Иә. 2012-де айттық, Серік Сәпиев бізге бір алтын алып береді ол. Күмәнсіз деген сияқты. Бақыт Сәрсекбаев солай айттық 2008-де. Ары қарай кете берсең анау кім Ибрагимовты айттық қой, біз бір алтын кемінде болып тұр деген кезде ар жақта бонусымен алып тұрық та Саттарханов. Иә. Марқұмның алған кезі. Сол сияқты бір айқын фаворит жоқ дегенім ғой. Махмұтты түсіргенде мүмкін айқын фаворитіміз болар ма еді 51-де. 51-де басқа мемлекеттерде де өте мықты конкуренттер бар деп ойлаймын. Өйткені айттым ғой, бокс күннен күнге өсіп жатыр да. Сен күтпеген адамдар күтпеген мемлекеттерден черная лошадка дейді ғой, сол ұқсап шығып жатыр да. Ешкім танымайтын біреу шығады ғой ертең олимпиада. Мысалға Хижнякты бәрі ойлады ғой олимпиадада, прям сол ғана фаворит, сол ұтады деп. Бразилия шықты да просто құлатып тастады ғой. Құлатып тастады ғой, сұмдық болды. Мысалға деймін де, осы анау еркектер боксында көреміз ғой енді, Куба, жаңағы Өзбекстан, Қазақстан, жаңағы Америка сияқты мықты ғой енді олар. Сонда қыздар державалар ғой. Иә, қыздарда да сондай бір державалар жоқ па? Әрине бар ғой. Бар. Қандай болса да, жаңағы Оңтүстік Корея деген сияқты ма? Қытай ғой. Қытай жақсы конкуренция береді, Россия, Үндістан бар. Иә, сол жақтың қыздарымен шыққан кезде уже серьезный бой болады десе. Иә, қазіргі Өзбекстанның қыздары жақсы өсіп жатыр. Одан бөлек бізде Италия жақсы конкуренция ұстайды. Одан американкалар. Мексика деп айта алмаймын, мексиканкалардың бәрі любительский бокста жоқ та, бірақ бәрі профи да. Туғаннан профи. Өте мықты конкуренттер ғой. Менің салмағымда өзі 5 пояс болатын болса, соның үшеуі мексиканкада ғой. Мексикаға көшіп кетсей сен де. Америкаға қашан кетейін деп жатырсыз енді, жаңа жоспарыңызды айтып қалдыңыз 2024 жылы. Көктемде уже кетеміз деп ойлаймын, өйткені алдағы жарты жылдық минимум 4-5 ай уже сол жақта толыққанды жаттығуда боламыз.
ал лицензиялык турнирге Бангкокко баратын болуп калсаңызчы? Ушуп келүү ол не проблема деп ойлойм. 14 саат. Ушуп келүү не проблема деп ойлойм. Катты маселе туундатпайт. Иә. Сосын ана өзүңүз катышпайтын турнирлерде, мисалга жанкер ретинде көрүп аткан кезде телевизор, теледидардан өзүңүз салмагыңызда чыгып жатат го. Ай, мен болгондо ататын эм деген бир сезим болмай мы? Ишиңизде. Болмаса телевизор утуруп жиберүү. Казакстан боксу утулуп жатса дейм да, жеңилип жатса сиздин. Пультту лактырып жиберүү деген сыякты. Мен болгондо деген бир эки случай болду. Одан кийин бир кызга биздин кыздар утулуп калганда да, мен алдыңкы турнир ошол кызды утуп алып эдим го деген секилди. Одан бөлөк, бирок ар кашанда жанкер болуп балет этип биздин кыздарды колдоп жүрөм. Мисалга инстаграмда куттуктап, өздөрүнө жазып жеке куттуктап, бапкерлерин куттуктап, мисалга. Биздин кыздар сосын бокс курамасында бөлүнүп-бөлүнүп жүрөт го. Сонда өзүңөр компания да. Сиз сол компанияга калай киресиз да, кирмейсиз бе, бөлөк жүрөсүз бе? Кайсындасың? Да, ар ким өзү менен жакшы араласатындар менен бирге жүрөдү го. Мисалга 4-5 кыз, алар спокойно жүрөтүндөр. 3-4 кыз бар, бир таза, мисалга орус тилинде аралашып жүрөтүндөр бир-бири менен. Биз мисалга өзүбүз жүрөтүнбүз, чай ичетиндер. Казакшалап кечке комнатага жыйналабыз 5-6 кыз. Койшунун кыздары өзүбүз бөлөк дейсиз го. Спокойно казакшалап, э, чай ичетиндер. Чат бар ауылдын кыздары деп. Жок, андай чат болот. Кай бөлмөдө чай ичебиз? Номерин жазып жибересиң сразу. Чайхана. Мен тикирип койдум деп сурагандым. Кишке карап турсаң. Энди ана, мынау эркек спортсмендер энди сал жага матчка чыгат футболисттерди айтып атам да, футбол чыккандан кийин адреналин урп турат, жана тренировкадан кийин неше түрлүү эмоциялар болот. PlayStation ойнойт, бир жагадай видео түсүрөт, кино көрүп кетет, болмаса кээ бирөөлөр кальян чекип кетет деген сыяктуу го энди. Сондой развлечение энди адам өмүр бакый тренировкадан шаршайт го. Сондой кезде кандай немен айналысасың сен мисалга эң бир жакшы көрөтүн хоббилериң? Мен эң катты жакшы көрөтүн хоббим ол тауга чыгуу. Просто кийинем жыйналам, жаяу жүрүп келем. Күчтүү асер алып деген секилде. Тем более адам көзбен көргөн адемдикти жакшы көрөт го. Энди табигат ол вообще айтып жеткизүү мүмкүн эмес. Күндө барсаң, күндө ар түрлүү да. Одан бөлөк сборда, Аибада бизде мисалга караоке не бар, комната бар. Жаттыгуудан кийин келип аны айтабыз. Одан кийин Талгардагымы? Иә, Талгарда. Одан кийин комнатада карта ойнойбуз. Чай ичип аңгы айтабыз. Кара катын деген ойун ойнойсуңар. Сиздер мынау Аибада болот го, э? Аибада азыр Алматауда. Алматауда? Алматау, э, Шымкентте новый база салынган, э, сол жакта. Онда жакшы. Бирдей экен го условия. Жигиттер да сол жакта болот. Жерден Алматау негизи өтө керемет салынган. Азыр я жаңы прям күчтү салынган. Мыкты. Бүкүл условия жасалган, баары бар. Сиз осы бирок жаттыгуу, окуу жаттыгуу жыйындарынан сурандыңыз, э, азыркы осы болуп жаткан. Сизди жибере берет оңой. Жибере бергенде энди мен рапорт жаздым го, осылай-осылай отказ берем бәрінен. Тек мисалга өзүм баратын сборларга агайга айтам, агай, ош жарыштын алдында осы сборго барып көрсөк калай барайбыз деп. Бапкериңиз менен бирге барасыз ба? Иә, әрине. Білгенім сізді. Картылар жүрген ба? Енді қалай айтсам болады. Бірақ енді профимін ғой енді. Бірақ айлықтан бас тартыпсыз. Айлығыңыз қанша сонда? Бірінші, екінші, үшінші нөмірлер үш түрлі болады. Бас тартатындай болып тұр ғой, значит. Үш түрлі, иә. Ұлттық құрамада ең бірінші алган зарплатам 3-чү номер болуп алган кезде мен 75 миң алгам. 75 миң? Иә. Одан кийин 2-чү номер алганга көтөрүлдү. Одан кийин 130 миң, ары карай 280 миң сөйтип кете берет экен го. 280 миңга жетпейт энди. 1,800,000 алатын боксчулар кимдер бар сонда? Мен жаңа Азияны жеңбеген сондайлар шығар енді. Білмейді екен кім екен. Сабырхан, жаңа Санжар Ташкенбай деген сияқты жігіттер шығар. Министр айтат да 1,800,000 деген айлыктар
деп ұрысты ғой. Сөйтсе тайквондошылар 2,5 миллион алады екен. Бәрі результат шығалар. Әлем чемпионатында 0 ғой медаль. Стрип пластика деген. Кімнің қанша зарплата алатынын білмейді екенбіз. Сізге енді ұлттық құрамада мысалға 2 миллион, 3 миллион төлеп жатса, әуесқой бокста жүре бермейсіз ба? Қазір Шымкентте сборда жүретін еді ғой. Ары қарай. Енді балауса, рахмет келгеніңізге, сұхбатқа келісіп, осы жерде ашық ойыңызды айтқаныңызға рахмет. Көп спортшылар ондай болады ғой, жабық болады ғой көбісі. Жұмбақтап сөйлеп, енді онда деп жаңа. Көреміз ғой деп. Көреміз ғой. Иә. Жақсы әңгіме болды деп ойлаймыз. Сәттілік алдағы істеріңізге. Америкаға кетіп жатыр екесіз. Сәттілік ол жақтарда, толағай табыстарға жетіңіз. Келесі жыл барам мен де. Иә, сол жақтан. Әмин айтқандарыңыз келсін. Сіздерге де сәттілік, табыс тілеймін. Бірінші болып жүре беріңіздер. Рахмет. Сен де бірінші бол. Бірақ олимпиадаға барыңдаршы. Олимпиадаға и әлем чемпионатына. Бұйыртса, әрине. Ол спортшының қалай айтсам болады. Алға қойған мақсаттар мен бапкер екеуінің армандары деп ойлаймын. Және де оған қатысуға мүмкіншілік болып жатса, әрине, қолымнан келген бәрін жасаймын. Тем более Парижде дейсің ғой. Иә. Қыздардың бәрі Париж жақсы көреді. Маған барса аяқта предложение жасаса екен деп па? Е-мое, Эйфелевый башняның астында. Фантазияң кетіп қалыпты ғой негізі. Жоқ, менікі емес, қыздардікі. Қайдан білейін. Парижде алтын алып анау бүйтіп гимн ойнаған кезде жылап тұрсаңыз, бүкіл Қазақстанды жылатып қуаныштан ғой енді. Иә, шашыңды екі жаққа өріп алған дейсіз ғой. Бақытқа бөленіңіз. Бұйыртса, әумин. Сәттілік сізге. Рахмет.